қолбасшы өз бөлімшесі мен бөлімдегі сарбаздардың сүйіспеншілігіне бөлене білгені жөн. Сарбаз болса қолбасшысын жақсы көріп, оны көрген кезде одан имеліп тұруға, құрмет көрсетіп, қауіп-қатерден қорғап қалуға тиіс. Қара қылды қақ жарар әділ қолбасшының қаталдығы жауынгерлер арасында танымал болуына негіз болады. 162. Бұйрық әбден ойластырылған болуы тиіс. Сарбазды тек істеген ісі үшін ғана адамгершілік абыройын тіл тигізбей жазалау қажет. Мұндай жазалау зұлымдыққа жол бермейді және қолбасшының атақ беделін, абыройына да нұқсан келтірмейді. Сарбаз әділ жазалауға тиіседі. 163. Әділетсіздік ашу-ыза туғызады. Бұқар көпшілік оған төзе алмайды. Әділ қолбасшы артына жалтақтамаса керек. Өз жауынгерлерінен сескенушілік, қорқушылық болып барып тұрған бақытсыздық, сорлылық, өз адамдарынан қорықпау үшін әділ бола білген жөн. 164. Қолбасшының қамқорлық жасауы неден көрінеді? Рас, оның қолында жем, шөпте, жабдықтарда, киім-кешектер бар, бірақ оның басты қамқорлық жасайтын мәселесі қару-жарақты және өзіне сеніп тапсырылған адамдарды аман сақтап қалу. Ал қалған қамқорлық жасайтын мәселелер адамдарды сақтауға қатысты жасалынады. 165. Қолбасшы сарбазға өнегелілігі мен ықпал жасай білген жөн. Жауынгердің көңілін тауып, оның қарапайым да ұғынықты тілмен сөйлесіп, оның жүрегіне жол таба білген жақсы. Ал сарбаздың жүрегіне жол табу оңай іс емес. Қолбасшы қарамағындағы жауынгерлерге барлық уақытта, барлық кезде және барлық жағынан да үлгі-өнеге көрсете білуі тиіс. Сонда ғана ол әділ түрде өзінің әскери мундиріне, шен-шекпеніне мақтана алмақ. Қолбасшы күнделігі